Әрбір ишарат, киелі әуен, әуезді өрнек біздің құндылықтарымыздың ғасырлық даналығын көрсетеді. Құндылықтарымызды сақтау және жеткізе алу бұл отбасылық дәстүрлердің берік қағидасы. Уақыт ағыны мен жағдайлардың өтуі біздің жинақ ақшамыздың сапасы мен санына әсер ететін елеулі өзгерістерге әкелуі мүмкін. Бүгінде біз депозиттерге кепілдік беру жүйесінің арқасында болашаққа сеніммен қараймыз. Банктердегі жинақ ақшаларымыз Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорының панасына алынған. Қор ислам банктерінен басқа барлық банктерде қаражаттың сақталуын қамтамасыз етеді. Банк лицензиясынан айырылған жағдайда Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры кепілдік өтемді төлеу арқылы банк салымшыларына сомаларды өтейді. Ол теңгемен және ең жоғары кепілдік сомасы шегінде төленеді. Жинақ ақшаларыңызды қорғау біздің парызымыз. Анашым, неге тойыма әжемнің інжу тағылған сәукелесін кисем бола ма? Әрине, күнім, мен оны сен үшін сақтап жүрмін ғой. Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры.